Облыстың бірінші жарты жылдықтағы даму қорытындысы шығарылды. Статистика департаменті өткізген брифингінде жалдамалы еңбек өтемінің деңгейі, инфляция сонымен қатар бірінші тоқсандағы шығын мен кіріс туралы сөз болды. Статистика департаментінің басшысы Әлібек Маққажановтың есебіне қарағанда бірінші жарты жылдықта өнеркәсіп өндірісі, ауыл шаруашылығы сондай-ақ тауар айналымының көлемі ұлғайған. По итогам первого полугодия 2018 года... 2018 жылдың алғашқы жартысының қорытындысы бойынша облыстың даму қарқыны айтарлықтай дәрежеде. Өндіріс көлемі ауыл шаруашылығы инвестиция жағынан, құрылыс монтаж жұмыстарынан алға ілгерілушілік басым. Қайсы бірі таған өнімдері бағасы арзандап, яғни оңтүстіктің көкөніс жемістер жеткізіліп жатыр. Халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға бірден бір себепші жалақы. Былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда айлық жалақы ауылдық жерлерде, орман және балық шаруашылықтарында едәуір көтерілген. Статистикалық орташа есепті 2018 жылдың бірінші жартысында номиналды айлық жалақы мөлшері 126 000 теңгеден артық. Еңбекақы деңгейі бойынша облыс республикада 8-ші орында тұр. Мамандар пайымдауынша, былтыр мен биылды салыстырғанда негізгі тауар топтарының құны сараптамалық кезең ішінде төмендеген. По сравнению с первым полугодием 2017 года. Жартысымен салыстырсақ, ағымдағы жылы облыстың тұтану рыногында инфляциялық процестер әлсіреген. Тарифтер мен қосымша өсім бағасы қаңтар маусым аралығында 1,6%-ға кеміген былтырғыға қарағанда. Түрлі ведомстволардан статистика департаментіне түскен ақпараттар аймақтың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін құрайды. Инновациялық технологиялардың өмірге тереңде енуіне орай құжаттар мен есептерді дер кезінде онлайн режимге жіберу толық мүмкіндік бар. Дело в том, что мәселен мынада, бірнеше жылдан бері онлайн режимі жұмыс істеп келеді. Сондықтан сіздерден өтінеріміз, халыққа қызмет көрсету орталығында тегін арнайы электронды бағдарлама орнатсаңыздар. Біздің мамандар сіздерді тегін оқытады. Қалай жұмыс істеу керектігін үйретеді, көрсетеді. Сіздер өздеріңіз отырған кеңседен еш жаққа шықпай-ақ онлайн режимде осы формаларды толтырып жібере аласыздар. Онлайн форма есеп берудің ең оңтайлы түрі, тиімді және уақыт үнемдейді. Деректердің нақты жазылуына кепілдік береді. Арнұр Шекерханов, Асира Нажмадинова, Ғали Ақшалова, Қуаныш Жеңіс, Алтай ақпарат.